Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен, Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Тарихи тақырыптарда қалам тартып жүрген журналист Серікбол Қазан. Секе, енді мына студиямызға қош келіпсіз, келген көңіліңізге көп-көп рахмет. Ең әуелі сұрақтың әлқамы мынадан бастасам деп отырмын. Өзіңізді журналистсіз білесіз. Орыста Парфенов деген бір мықты бар ғой. Соның ұмытпасам Свет Наций деген мына орыс фотографиясына байланысты түсірген деректі фильмі бар. Онда енді сол кездегі үлкідегі Толстойдың кезіндегі сол үлкі орыс суреттеріндегі түсіріп сол жерге өзі бар. Қазір сол суреттің артында тұрған мысалы сол кездегенде ағаш бар ма, ол әлде сыйырылып жатыр ма, сол кездегі нысандар бүгін сақталды ма деген секілдің барлығын түсірген бір ғажайып дүние. Мұны енді тіліме тиянақ қылып айтып отырғаным, сіз де мынау қазақтың фото өнерінде белгілі бір суреттерді мынау ақпараттық айналымға түсіруде, ғылыми айналымға түсіруде өз рөліңіз бар, адамсыз. Жалпы осы дүниені таңдауға, осы сурет өнеріндегі осы дүниені таңдауға не түрткі болды, не әсер етті? Бір жостан бастасақ. Алла разы болсын, сұхбатқа шақырғаныңызға алғыс айтамын алдымен. Жалпы енді сұрағыңызға орай айтатын болсам, бұл суреттерге қызығу осы журналистикадағы бір белестеуі бар. Жас өркен шектеулі серіктестігіне қарасты, Ақжелкен, Ұлан басылымдарында істеп бастадым да, кейін мен Нұр Отан партиясына қарасты Айқын газетіне ауысып келдім қызметке. Сол кезде енді өзімнің бір басқа бір бағытымды, ел оқитын бір елді қызықтыратын бір бағытын іздеу керек болды ғой. Сондай бір ізденістің нәтижесінде осы тың тақырыптарды зерттеу, бұрын белгісіз болып келген тұлғаларды зерттеу, әртүрлі тарихи кезінде жабылып қалған, құпия болып қалған оқиғаларды зерттеу деген секілді бағыттарға бара бастадым. Сол зерттеулердің нәтижесінде осы бір суреттер табыла кетті да, осы тарихи танымдық қызық-қызық суреттер. Сол суреттерге деген қызығушылықтан басталды негізінен. Жалпы бұның тағы бір жаңағы мүмкіндігі мына қазіргі уақытта мына цифрландыру деген нәрсе жүзеге асып жатыр ғой. Бізде ғана кемшін бұл цифрландыру, а басқа елдерде алға озып кеткен. Мысалы іргеміздегі Ресейдің өзінде қазір бүкіл архив, музей қорларындағы бүкіл жәдігерлерді цифрландырған, яғни электронды нұсқасы өздерінің жаңағы музейдің сайтында, архивтің сайтында тұрды. А бұл біз үшін де жақсы мүмкіндік қой. Өйткені бұрын мысалы экспедиция құрылатын, оны мемлекеттен қаржыландыратын, экспедицияның құрамы жасақталатын, олардың бәрінің жолы, пұлы, анау, мынау, бүкіл шығыны есептелетін үлкен қаржылар бөлінетін да, сөйтіп экспедиция баратын, архивтерді ақтарып қайтып келетін деген секілді. Оның біреулері жақсы, үлкен олжамен оралатын, біреулері мүлдем ешқандай ештеңе әкелмейтін деген секілді. Ал бұл жерде қазіргі мына цифрландырудың жемісі, ол сіз экспедиция құрмай үйде отырып, интернеттің мүмкіндігімен жаңа архивтердің жаңа сайттарынан, электронды каталогтарынан іздеп, жаңа ол жерде жаңа фонды, описі деген нәрселер бар, соларды білсеңіз, соған тапсырыс беріп, жаңа суреттерді алуға болады. Суреттер туралы әртүрлі жаңа сол архив мамандарының әртүрлі зерттеулерімен танысуға болады, суреттің тарихы, кім түсірді деген секілді. Сондай нәрселерді зерттеп келіп, қызығушылығым арта берді бұл. Алғашқы кезде қазақтың мына дәстүріне, этнографиясына, тұрмыс тіршілігіне байланысты суреттерді байқап, сол өзіме ұнатқан бір суреттерді мына Facebook әлеуметтік желісінде жариялап жүрдім де, кейін бара-бара неге осы өзіміздің тарихи тұлғалардың бір тың фотоларын іздемеске мүмкін бар шығар, архивтердің бір қалтарыс бұлтарысында жатқан шығар, олар түсті ғой. Мысалы Әлихан бастаған, Қажымхан мысалы, палуан аталарымыз қаншама елдерді аралады мысалы, мүмкін емес қой олардың суреті болмау деп, сөйтіп сөйтіп жаңағы солар іздерімен жүріп отырып жаңағы мысалы омбы болса омбыдағы архив, орынбормен жүрсе орынбордағы архив деген сияқты қарай бастаған кезде үйде отырып істі ба? Иә, үйде отырып жайлап жайлап шыға бастады да. А бір суретті мысалы тауып оны ғылыми айналымға енгізгеннен кейін ол тағы да ізденсем деген сияқты қызығушылық пайда болады екен да. Мысалы Әлихан атамыздың бір 6-7 суреті солай табылды. Сосын Әлихан танушы ағаларымызға ұсындым, Сұлтанхан ағамызға мысалы. Ол кісілер бұны үлкен ғылыми жаңалық бұны сүйіншілеп, одан сайын сені шабыттандырып деген секілді, сөйтіп келесі суретін табуға деген бүйтіп былай құлшылық пайда болды.
Тек Алихан атамыз эмес, Кажымхан атамыздын бир нече сүрөттөрү солай табылды. Башка да, мисалы, Эскет Көтөбарлынын сүрөтү, мисалы. Сол секилде биздин хан султандардын көп деген сүрөттөрү солай табылып отурду. Жалпы издинүү осы журналистикадагы бир изденистен пайда болду бул сүрөттөргө деген издес. Арине энди мен бир тарыхчы эмесмин, муну тарыхый тургудан булай методологиясын, башка да бул ылымый негиздемелерин жасай алмайм, бирок мен жаңа публицистикалык тил менен барынча сол сүрөттөр тууралуу макалалар жазып, дайындап берип, жана айкында сунуп отурдум, жана осы тарых порталында да бир сүрөттүн баяны деген айдар жүргүзүп, ар бир остун сүрөттөрү тууралуу, алар ким түшүрдү, кай жыл түшүрдү, муну түшүргөн эмне түрткү болду жана сол сүрөттөгү отбасы мүчөлөрү кимдер деген сыяктуу бир сонун бир баянын жазып, булайча айтканда сүйтүп отурдум. Бул булай кишигирим нерсе болуп мүмкүн, бирок ал сол такырыпты зерттеп жүргөн алымдар үчүн, изденүүчүлөр үчүн, зерттөөчүлөр үчүн үлкөн бир мол олжа болуп атыр да казыркы убакта. Соган кубанасың, алдагы убакта бул изденисти жалгастыра берсең деген ой бар. Ой, баракелти. Мынау казак фотографиясынын атасы ретинде биз Шангирей Бөкөевди атайбыз го. Шангирейди бир индетип зерттеген адамдын бири Максат Тажмурат. Өзіңіз білесіз, кейін кездерде мынау Асылхан Әбдірайымұлы қалам тартып жүр. Сұрағым келіп отырғаны, жалпы мына Бөкей ордасындағы сол кездегі бір ойлау мәдениеті бір биік болған секілді. Өзіңіз де сол бір жазғас екесіз, Бөкейден біз неге бет бұрып отырмыз деген осыны. Жалпы сол кездегі Бөкей ордасындағы қалай болғаны, мысалы Жәңгірдің мектеп ашқанда арнайы шақыртудың өзі ол ана саналы адамның ісі ғой, артқа тарихқа қалуы керек деген секілді. Шәңгірей арқылы біздегі белгілі тұлғалардың қандай дидар аман есен жетті, осы хақында айтып берсеңіз. Иә, жалпы осы қазақ топырағындағы фотографияның келуі әлемдегі фотографияның келуімен өте жақында, айналдырған 3 жылда фотография қазақ топырағына да келді. Оны алып келген өзіңіз білесіз Шәңгірей. Ал жалпы мына қазақтың мына фотографиясына қазақ жеріне келгеніне 120 жылдай уақыт болды былтыр. Былтыр 1845 жылы алғашқы қазақ жеріндегі фото түсірілген деп сондай дерек бар. Оның авторы ретінде Муренко деген кісінің аты аталады. Ол қалай болған? 1845 жылы Жәңгір хан жаңа өзіңіз айтқандай бұл қазақ жеріндегі алғашқы мектепті ашты да. Сол мектеп ашқан кезде сол мектептің алғашқы жаңа қабылданған шәкірттерімен Жәңгір хан ортасына өзі отырып суретке түскен және сол суретті тарихта қалдыру үшін Астырханнан жаңа Муренко деген адамды фотографты алдыртқан. Сөйтіп сол суретке түскен және сол сурет ол қазақ жерінде түсірілген бірінші сурет деп аталып жүр. Бірақ ол сол суреттің өзі түпнұсқасы әлі жоқ. Бірақ Жәңгір ханның өзінің ғана сурет сақталған. Жаңа шәкірттермен түскен сурет сақталмаған. Бірақ негізі осы уақытқа дейін болды дейді да, мүмкін жойылып кеткен болуы мүмкін. Мүмкін біз әлі таппай жүрген болуымыз мүмкін да. Асылхан ағалар былтыр осы журналист жаңа фотографияның мерейтойы деп пандемияға байланысты былтыр ұйымдастыру керек, былтыр өтпей қалды да, биыл онлайн түрде конференция өтті. Халықаралық конференция өтті. Алыс жақын шетелдерден фотографтар қатысты. Үлкен бір жаңағы сондай бір атап өтті бұл фотографияның тарихын. Жалпы осы жаңағы конференцияда өзіңіз айтып отқан Мақсат Тажмұрат ағамыз да қатысты. Негізі Шәңгірейдің фотографиясы туралы сол кісі ғой көп жазған. Жалпы Шәңгірейдің өзі туралы да көп ізденген кісі сол Мақсат ағамыз. Осы бір 2-3 жылдың төңірегінде болу керек қазақ әдебиетіне Шәңгірейдің түсірген фотоларын жариялады ол кісі. Өзінің ұрпақтарынан алып сол жерде жаңағы Шәңгірейдің жаңағы өзінің отбасымен түскені мысалы Ғуайдулла Бөкейхановтың отбасымен түскені жалпы Жәңгірдің тұқымдары ғой енді әр атадан тараған Бақытжан Қаратаев бар ішінде тағы сол секілді біз білетін білмейтін тұлғалар бар соң біраз фотолар жариялады Ғұмар Қараштың фотосы иә Ғұмар Қараштың фотосы Шәңгірейдің өзінің фотосы болды ішінде кішкене біз білмейтін жастау түрі болды оны Асылхан Әбдірайым өзі өңдеп ұсынды осындай фотолар Шәңгірейдің өзі түсірілген деп айтады жаңағы Шәңгірейдің өзінің түсірген фотолары осылай бізге жетті. Ол суреттер әлі де болуы мүмкін, мысалы Астарханның архивтерінде басқа да суреттер жатқан болуы мүмкін, а бірақ бұл суреттер жаңағы мақсат аға ұсынған суреттер. Бұл Шәңгірейдің ұрпақтарынан жаңағы жиен
жиен карындасынан тараган урпактарынан алган сүрөттөр. Жалпы биз азыркы убакта чыны керек осы Шангиридин таратып жүрөбүз казак фотографиясын. Одан бертинде жана Алиби Жангелдинди де. Осы фотографияга үлөш кошту. Ол да бираз саякат жасап көп деген сүрөттөр тапты жана ол сүрөттөр жаңагы Алибидин немереси бар Алматыда турат. Өзү орус тилде үксе. Сонун колунда бар да. Бирок ол эле айналымга енген жок жана азыркы кухам муну кажетсинип турган жок жагдайга байланышты. Жалпы осы секилде биздин казак топурагындагы фотографиянын тарыхы осылай басталат негизи. А одан бөлөк энди жаңагы саякатчылар дейбиз бе ар түрлү Ресейдин экспедициялар аркылуу келген фотографтар бар. Олар кейбир шын фотограф, кейбир ар түрлү багыттагы зерттөөчүлөр болду. Солардын каттаган сүрөттөрү бар. Олун баары жаңагы Ресейдин антропология музейи, жалпы халык Кунсткамера деп атайт. Сол жерде сакталган бул сүрөттөр. Бул сүрөттөр энди бизге нени көрсөтөт бул сүрөттөр? Жаңагы шын мааниде казак халык калай өмүр сүрдү, калай кийинди, не жеди, дастарханында не турду. Биз мисалы осы убакытка чейин мисалы бизде мектеп кезинде тарыхты окуткан кезде көбүнө айта беретин эле, сүйлөй берет, айта берет, баяндай берет, баяндай берет. А казыркы урпак мына Z урпак деген булар визуалдуу түрдө көргүсү келет да. Көргөн нерсесин жакшы кабылдайт. А соңуктан мына тарыхый сүрөттөрдү чыгаруу да максат да сол да. Балдарга мине аталарыбыз осылай турду, осылай өмүр сүрдү деп нак тарыхый сүрөт көрсөң кызыгуучулугу артып, одан сайын ар карай болтур алар тууралуу издегиси келип, алар тууралуу билгиси келип турат да. Соңуктан бизде мына кылымый багытты, мына тарыхый багытты зерттеген кезде осы фотографияны да кичине тереңирээк коскан дүрүс экен. Азыркы убакта мына осы фотографияга байланыштуу зерттөөлөрдү жүргүзүп жатыр Асылхан аганын шакирттери. Мына фотографияга катышты мына магистрлык диссертациялары, жакында бир докторлук диссертациялар коргалып жатыр осы фотографиянын тарыхына катышты. Мунун баары үлкөн изденүүчүлүк, бул керек нерсе деп ойлойм да. Алдагы убакытта жана өзүңүз Парфеновду мисалга келтирдиңиз го, ошол секилде бизде фотографиянын жанагы тарыхын жигжигтеп революцияга дейинки фотографиялар, революциядан кийинки алаш орда кезиндеги фотографиялар деген секилди жилттеп зерттейтин болсок, бул азыркы жаштар үчүн өтө кызыктуу дүйнө болот да. Алардын тарыхка деген былайча айтканда кызыгуучулугун уятат. Мисалы өзүм да байкайм, фейсбукта ар түрлүү жанагы болсо табылган сүрөттөрдү жарыялаган кезде элдер жакшы кабылдайт, жылы кабылдайт мисалы. Ул тууралуу билгиси келет, ар түрлүү кызык сурактар коет деген. Ар карай сени шабыттандырат, сени улайша айтканда. Маркум Жаркын Шакарым агабыз мисалы көп шабыттандырат, өйткени ана Амиреге катышты көп сүрөттөрдү топ берген кезде ол киши каттуу кубанып мисалы сөйтүп ары карай камчылап отурат да, тагы да сенин колуңан келет деп. Султанкан агабыз да көп камчылап отурат. Мисалы Алихан Бөкейхандын мына биринчи дүйнөлүк согуш кезинде аскерде болганы бар. Казактын жанагы казак балдарын жыйнап жана аскерге алган кезде солордун касында бас көз болуп Алихан агабыз жүрдү го. Сол кезде түшкөн сүрөттери болуу мүмкүн. Унун издери мындай багыттарда жүрдү деп мага мындай багыт берип сону издеш деп ол киси деп былайча айтканда шарттандырып атат. Алдагы убакта негизи бул тагыртта жалгастыра берсек бул үлкен олжа жана казактын тарыхына кошулган бир үлүш болот деп ойлойм. Бир аз казына жатыр дейсиз го. Жаңы өзүңүз ушугун чыгарып кеткен дүйнөнүн бири казак даласында бир жама сүрөтчүлөр келди го, жаңы Сапар Мегинс келди. Ону сурагым келип отурганы эмне десек те биз кээде осу мына Затеевичке калай болгондо казактын ан нотага түшүргөн жаңы Дудинге я болмосо Кузнецовке рахмет айтуубуз керек секилди. Себеби энди улуу Абайдын бейнеси мисалы Кузнецов аркылуу калды. Колумузда кип кичкентай гана бир төрт бурчту бир фото тур дегениңиз менен онун артында белгилүү бир убакыт, окуя, белгилүү бир иш сапар, мүмкүн бир ойлоо форма жатыр го. Мен мына Кузнецовке байланыштуу карап эчтеңе таба албадым. Себеби Абайдын бейнесин калдырып аткан адам сол. Осы киши хакында эмне билесиз? Энди Абайдын бир үч па төрт па фотосу бар го. Соңунда балалар менен түшкөн, әулет менен түшкөн деген секилди. Осы Кузнецовке мен интернеттен чыгарып эчтеңе таба албадым. Сиз билер ме экенсиз?
Сосын кейін мына ду дегенді айтып берсеңіз, енді өте көп фото қалдырған кісі осы кісі ғой, қазақтың этнографиялық өміріне әсіресе мына Чормановтарды түсірді. Осы екі тұлға туралы мәлімет берсеңіз керемет болар еді. Жалпы жа Жәңгірханның фотосын тарихта қалдырған жа Муринке деген автор деп айттық қой. Сол туралы да мен зерттеп көрдім негізі. Муринке деген кім бұл? Егер фотограф болса, басқа да фотолар шоу керек қой. Асырханның айналасындағы бүкіл фото ательелер бар сол замандағы. Бірақ ешқайсысында Муринкенің аты аталмайды да. Жаңа сіз айтқан Кузнецовты да солай іздеп көрдім. Ол да сондай. Еш жерде аты аталмайды. Бұның себебі, бір себебі ол жойылып кетуі мүмкін да, оның басқа суреттері немесе ол туралы зерттелмеуі мүмкін. Екінші бір себебі ол Кузнецов Муринке деген кісілер фотограф болмауы мүмкін да. Олар сол суретті түсірген адамдар болмауы мүмкін. Ол суретті көшірген адамдар болуы мүмкін. Өйткені жаңағы сондай фотографияда сондай бір уақыт өткен, бір суретті көшіріп қайтадан ретке келтіріп жаңағы былайша айтқанда қазіргідей қазіргі не коллаж монтаждап бүйтіп дүниеге әкеліп сөйтіп өңдеген адамды фотошоп секілді ғой. Соның автор ретінде сол қойылады екен да, қойылып кеткен. Өйткені бір бұрынғы бір суреттерді зерттеп келген кезде 2-3 автор шыға береді да бұның. Сосын нақты зерттеп келген кезде автор басқа, ал жаңағы екінші, үшінші болып жүрген адамдар сол суретті жаңағы екінші рет көшірілген, үшінші рет көшірген адамдар болып келеді да. Сол сияқты жаңағы Кузнецов мүмкін көшірген адам болуы мүмкін. Сондықтан оны әлде де індетіп зерттеу керек та, бірақ дәл уақыт қазіргі уақытта ол туралы мәліметтер жоқ болып жатыр. Ал енді Дудин туралы, Самуил Дудин дейді. Бұл кісі шынымен де бұл біздің реальный өз адамның өзі ғой. Адамның өзі иә. Бұл кісі мына орыс географиялық қоғамы болды кезінде. Орыс географиялық қоғамына біздің Әлихан, Шоқан, Мұхаммед Салық Бабажанов, біраз осы тұлғаларымыз ол мүше болды. Олар орыс географиялық қоғамының мүше болу арқылы былайша айтқанда алғашқы журналистер, алғашқы тарихшылар секілді бұлар қазақ жеріндегі әртүрлі тарихына қатысты, мәдениетіне қатысты, руханиятына қатысты жазбалар жазып тұрды. Ол жазбалар сол орыс географиялық қоғамының запискілері деп аталды. Енді былайша айтқанда алғашқы газеттер ғой сол кездегі. Сол газеттерде жарияланып тұрды. Ыбырай Алтынсариннің алғашқы жазбалары мысалы запискілерде шықты. Сол секілді Дудин осы Санкт-Петербургтағы осы орыс географиялық қоғамында қызмет істеген адам. Ол да экспедиция барысында осы екі рет келген Қазақстанға, Баянауылға келген және Семей өңіріне келген. Оның суреттері негізінен этнографиялық бағытта түсірілген. Қазақтың тұрмыс тіршілігіне қатысты, күйіз үй, күйіз үйдің іші, күйіз үй ішіне заттар деген секілді. Әсіресе мына бізге белгісі Баянауылда болған кезде жаңа Мұса Шормановтың отбасында, Иса Шормановтың отбасында болғаны. Иса Шормановқа қатысты жаңа отбасымен түскен біраз суреті бар. Және ол жерде жаңа ұлы Зинданың да бейнесі бар. Ол Зинда сол уақыттағы сол Баянауылдағы ауқаттылардың бірі болған. Жаңағы кейін 30-шы жылдары бұлардың бәрі кәмпескеленіп кетті ғой, тағдырлары аянышты. Соңында сол Мағида Шорманованың жаңа Исаның жары болған Мағида Шорманованың суреті бар жаңа. Үлкен кимешек киіп отқан кәдімгі былайша айтқанда апамыз ғой. Ол Мағида Шоқанға жиен болып келеді былайша айтқанда. Бәрі бір бірімен байланысып жатқан дүниелер ғой, туысқандық байланыстары. Жалпы айтайын дегенім сондай біздің тұлғалардың біразын суретке түсіріп кетті да Дудин. Қазіргі уақытта мысалы Кунсткамераның арнайы қоры бар, сол Дудиннің суреттерінен құралған. Ол жерде 2000-ға жуық қазаққа қатысты суреттер бар. Сөзіңізді білейін, осы Дудинге біз мемлекет ретінде бір құрмет көрсете алдық па? Оның аты бір көше бар ма мысалы? Жоқ, жоқ. Ол лайықты адам ғой. Негізі былай қарасаң лайықты адам, бірақ лайықты адам ғой. Лайықты мән берілмеген да ол кісіге ол жағы. Сондықтан біздің мақсатымыз негізі сол кісілерді айту керек та, айту керек. Дудин енді ол оның жаңағы несі шынайы жанашырлықтан, оның мамандығы сол болды да, фотограф болды, ол этнограф болды, ол тарихшы болды, ол журналист болды. Жан жақты адам болды да, ол барынша қазақтың өмірін жаңағыдай қаттап кеткісі келді. Ал былай фон Кауфман деген бар мысалы кезіндегі Лепсінің басшысы болған. Ол да атақты, көп фотолары бар, суреттері. Бірақ енді ол фотограф ретінде емес, ол осы елдеге Ресейден келген бір басшы ретінде келді. Бірақ фотоаппаратын арқалап келіп, ол да суретке түсірді. Фон Кауфман мен жаңағы фон Кауфман деп ол Делазари. Кешіріңіз, Делазари. Лепсінің жаңа басқарушы оған. Делазари мен жаңағы Дудиннің айырмашылығы, Дудин жаңа шынайы жаңағы өзінің
кызыгуучулугу менен түшүрсө, а Дел Азари өзүнүн келген жерин, жүргөн жерин өзүнө багынтыстуу ретинде калдырып солай түшүрдү деген сөз. Отчёт ретинде кой. Отчёт ретинде. Бирок Дел Азаридин да көптөгөн сүрөттөрү бар. Мисалы, ошо Шохан, Шохандын баурлары түшүргөн, ана бир Семейдеги жана шайхананын ичинде өткөн бир үч агайынды кисинин сүрөтү бар. Ошо Шохандын баурлары негиз, Шыңгыстын урпактары бар. Сол секилде Дел Азаридин да жана казактын күйүз үйүнүн ичинде казакча кийинип жана мына жерге кисе белдигин тагып туруп түшкөн бир сүрөттөрү бар. Онун да Кунсткамера корунда сүрөттөрү көп. Жалпы болсо Дудин, Дел Азари, сосын жана Шеников деген бар, бул Кызылорда аймагын көп сүрөткө түшүргөн. Ошо Сыр өңүрүнүн казактарынын жана этнографиясын көп түшүргөн. Сол секилде кисилерди биз жана фотографиянын ар түрлүү багыттары боюнча зерттеген кезде биздин казак жерин сүрөткө тарткан, каттап калган фотографтар ретинде кишине курмет көрсөтүлсө, солардын аты аталса, бул дурус болот деп ойлойм. Адилеттүү болот деп ойлойм да, адилеттүү болот. Өйткөнү биз солардын сүрөттөрү аркылуу шынайы казактын калай өмүр кешкенин, калай кийингенин мисалы көрүп отурмуз. Хан султандардын кандай мисалы жанагы сән салтанат кийингени да. А мына кийин мына не бар? Түркістан альбомы бар да, кийин жанагы фон Кауфманнын Түркістан генерал-губернатор болуп турган кезде жасаткан альбомы. Ол жердеги казактардын баары жупуну, бишара халде, кийимдери начар, жутаң, кайыршы түрүндө жана солай берет да. Ол жердеги саясат мүлдөм башка мисалы. Маган мисалы чок-чокпут кийимдер го. Иә. Бир жана аяктарын көрсөтүп, солай. Бир аянычтык халде. Сону көргөн адам мисалы казак туура солай өмүр сүрөт деп ойлом мүмкүн да. Бирок ал кезде де Түркістан аймагында аукатты өмүр сүргөн казактар болду го. Бирок алар энди максаттуу түрдө жаңагы жагын бергиси келген болуу мүмкүн да. Ошондуктан бул зерттеген кезде де жаңагы сондай сүзгүдөн өткөзүп алып ушунган дурус. Мен мисалы көбүнө әлеуметтик желиде жаңагы казактардын бишара халде болгон сүрөттөрүн да бергим келмейт да. Өйткөнү ул жакшы таасир этпейт да бизге. Керисинче сән салтанат жарасып, абройлу жаңагы жакшы отурган сүрөттөрүн берүүгө тырышам да. Мына сүрөттөн чыгады го, энди зерттеп жүргөндөн кийин маган бир казактагы эки нерсе, энди сүрөт сол убакыт го, сол жерде таанымды ыстап туруп. Эки нерсе өтө кызык, ого байланыш сиз энди зерделеп жүргөндөн кийин мүмкүн ого байланыш бир маалымат ушураттыңыз бекен. Мына маган казактардын жалпы шапандарынын булай узун болуп келетини өтө кызык. Бул эмне себептен кол каптын көрүлүп аткарып турма? Экинчи бир сүрөт көбүндө Көкбай болсун, Абай болсун, мына оңгой оң колу менен мына нэсин устап отурат. Жүрөгүнө колун коюп. Иә, Абайдын сүрөттөрү. Көбүндө бул Көкбайда да бар. Көкбайда да бар. Осы бир аз аксакалдар жакай устай отурат. Иә. Сонун бир купиясы бар, бул неликтен осы? Иә. Биз мутуп кеткен ишаралар бул. Мүмкүн, бирок энди бул тек казакка гана тен нерсе эмес. Сол кездеги Абайдын замандаштары, орус интеллигенттердин да көбү солай сүрөткө түшкөн. Бир сусанын ичинен булай салып түшкөн сүрөттөр бар. Мен басында ойлойтун, менде сол казактын өзүнө тән бир нэсим экен деп. Бирок тек орустар эмес, мына европалык сол кездеги зыялылар да солай түшкөн. Мүмкүн сондай бир сол убакыттагы бир көрүнүш иретинде баары солай кайталап кеткен болуп. Биздер бала кезде сүрөткөнүбүздө бите калышы эле катып. Сол секилде бир сол секилде сол убакыттын бир неси чыгар, жести ма, сондай болуу мүмкүн. А энди жана шапанга байланыштуу иш менде. Бул энди этнографтар зерттөө тийиш маселе го. Шапандардын жеңи шын менде узун. Бул жанагы турмушка икемдүү болуу үчүн жасалган нерсе секилди меже. Бирок айыл адамдардын жанагы бир жагы ауретин жасыруу үчүн иштелмеген, айыл адамдардыкы мүлдөм сосагы көрүнбөйтүндөй жанагы узундукта болот да. Сосын мисалы ала шапан десе биздин көз алдыбызга не болот го, бир өзбектердин шапаны секилди. Бирок казактардын жанагы сүрөттөн анык көрүнбөйт да, түрлү түстүү сүрөттөн. Бирок ала шапан кийген да көбү. Ак, кара түстү, башка да ар түрлүү түстү ала шапан кийген. Мисалы Кажымхандын өмүр бакый ала шапан кийип, мисалы күрөшкөн кезде ала шапан кийип күрөштү. Басынан такыясын тастамай жүрдү. Тагы да башка тулгалардын үстүнө мен ала шапан көрдүм. Сосын жанагы мына папаха деген дүйнө бар го, элтиреден жасалган бас кийим. Бул энди мына Кавказга тән нерсе сыяктуу, ногайлар көп киетин мисалы. Сол мына жанагы Дел Азаридин мына Левси жакта түшүргөн бир аукаттылар түшүргөн сүрөтү бар. Сол жерде да сол папаха кийип жүргөн кисилердин сүрөттөрү бар да. Соган караганда жанагы байланыштар күчтүү болду ма, кийим кийсинде жанагы тез жетип отурду го бизге. Мисалы сол убакыттагы кийиз үйлөрдүн ичинде жанагы эң алгач чыгып аткан
не тигин машиналары, суу күйүү үйдүн ичинде тур. Зингерлер, осун самоорундар, мактымык самоорундар күйүү үйлөрдө тур да мисалы. А о сүрөттүн түшкөн убакты мен жаңагы зингердин чыккан убактын карасаң, арасы бир 2-3 жылдай гана убакыт. Соган караганда биздин байларыбызда азыркы убакта мисалы iPhone чыгып тез жететин секилде жаңадан чыгып аткан дүйнөлөрдө тез жетип аткан экен да бизге. Сосын булар калай алды, мисалы калай жетти, ошол жагын да зерттеп көргөм. Сөйтсек сол убакта Казак газети болсун, мисалы Казакстан газети болсун баштан чыккан баарында кам азыр биз акбар ар түрлүү жарнамалар берет. Жарнамалар буркуратып кәрмиз, зингерди сатып алайык деген секилде жарнамалар солай-солай жетип аткан. Демек биз ана революцияга дейин казак бир окумаган, биздеги совет өкмөтү келип үйрөткөн, баарын саваттандырган секилде пикир калыпташтырды го мисалы. Соң баары былай айтканда жалган да. Ого чейин де жаңагы казак бүкүл өркениеттен калмай отурган. Баарын мисалы эң алгач чыгып кай жерден не чыкса сол тез казактын аукатларынын колуна жетип отурган. Сондай нерселерди көрөмүз да. Сосын мисалы осы эрттөө барысында тагы бир нерсе айта кетким келип тур. Мына бир агайынды британдыктар болду да, аты жөнүн мутуп турум. Бүкүл әлемде велосипедпен шарлап чыккан. Сол жаңагы неге барат? Кытайга барат, Кытай аркылуу Семиричинский область дейт казыргы Алматы облусуна. 19-чу гасырда го. Иә. Алматы облусуна кирет. Сүйтүп Түркістан облусу аркылуу Өзбекстан жакка, Бухара, Хива жакпен өтүп кетет да. Шамал сол Алматы облусу, Түркістан облусу жагы менен жүрөт. Сол жерде жаңагы экөөнүн жазбаларында айтат да жаңагы экөөнүн. Казакта бир не бар экен дейт. Бир кызык дәстүр бар экен дейт. Акпаратка акча төлөйт экен дейт да. Биз азыр гонорар деп жүрмүз го, бир акпарат жазса акча аламыз го. Бул калай десек, мисалы бир жагымдуу акпарат айтса, сүйүнчү, сүйүнчү деп жүгүрүп келет экен. Соган жаңагы кой берет экен, таа бир деңе берет экен. Сосын жаңагы бул акпарат деген, мисалы булар Бесебеттен жүрүп отурду го. Мына жактагы акпарат бизден мурун жетет экен дейт да ана ооба. Жаңагы акпарат өтө катты таралып отурат дейтчи. Биздин ана ат пен шопар тезирек жеткизетин жана сүйүнчү башка да дастурларыбызды айтып отур го. Конагыңыз да сол го, конагы акпарат жеткизип жүрөт. Иә, акпарат. Акпарат да тез жетип турат да бул жерде. Биздин казактын жери кандай кең болсо да, акпарат да тез жеткизип отурат. Жанагы осы шетелдик жанагы саякатчылардын жазбаларында сондай-сондай кызык бир дүйнөлөр бар. Мунун баары олар үчүн таңсык, олар үчүн бир керемет дүйнө кабылданды да. Азыркы убакта энди сол дүйнөлөрдүн баары бизге бир жаңылык сыяктуу жетип атат да. Ашын мааниде зерттеп карасак биздин казак жеринен баштап алган болуп чыгат да кээ бир нерселер. Жаңы Кажымканын ала шапандан чыгады го. Кажымкан жайлы алтыма жетип фото таптыңыз ау дейм. Азыр бир дабылда бир сурак койгум келип отур адеги мына кызык болуу үчүн. Сонда көбүндө былай Кажымканга байланыштуу тек сүрөт гана эмес, Кажымкандын жалпы өмүрүнө кызыкканыңызды, ого байланыштуу анык менен таанык деректердин де бар экендигин айтасыз. Сонда сону зерделей келе неден биз деректерди формалап жүрмөйбүз? Жалпы бир Кажымканды бир иштеп, эндеп кирген бир сыңайды байкаймыз өзүңүздүн жазбаңыздан да. Биз билмейтин не бар экен Кажымканга катышты? Сонун сурагым келип отур. Жалпы Кажымкан революцияга дейин көрүшкөн киши го. Аты революцияга дейин чыккан. Кезинде Айкап журналында арнайы Сералин макала жазган о кисине Троицкидеги кезиндеги чемпионатта жеңгени тууралуу. Алихандардын өзүн Кажымкан деген жанагы биздин балбанымыз бар деп жазатын жазбалар калды деген секилди. Кийин энди совет өкмөтү кезинде Кажымканды кичине насихаттоо башкача болуп кеткен секилди да. Сосун биз мына көп нерсени тарыхый дүйнөлөрдү жазганда ылымый негизге сүйөнбөйбүз да. Көп нерсени биз аңызга, мифке сүйөнөбүз. Биздин мисалы тулгаларыбызга катышты көп деректер бизде миф күйүндө жүр да азыр. Накты дереги жок. Мисалы орустарды алсак, башка мына батыстын зерттөөчүлөрүн алсак, алардын бүкүл ар жаңагы иштеген иши, аракети, айткан сөзү баары катталып тур да. А бизде ондай эч кандай жерде катталмаган, паленче айтты, түгөнчөдөн айтуунча жетти деп бизде солай келет. Кажыкенге катышты да көп акпараттар бизде осылай миф күйүндө жеткен секилди да. Өйткөнү биз Кажыкенде жеңилмеген, тек гана жеңимпаз болгон деп кабылдайбыз да. Бир жеңилди, бирөөдөн жеңилди деп айтсак, ал бизге бир абройунан сукан келетин секилдүү нерсе болуп кабылданат. Бирок Кажыкең жеңилген кездери де болду, жеңген кездери болду, тең түшкөн кездери де болду да. Сосун Кажыкең тек гана эмне эмес го, жанагы күрөшпен гана айналышкан жок, жөө жетишүү менен да айналышты.
Лашканда кикбоксинг менде айналышты алгачкы убакыттары. Мисалы, ул онун айналышкан негизги күрөсү француз күрөсү. Азыркы убакта француз күрөш жок, ул грек-рим күрөш деп аталат азыркы убакта. Сонун таш атастыратындар бар да. Содан кийин ол киши эркин күрөш менен алышты. Мисалы, Америкага барып, Америкада жаңагы жеңимпаз болуп оралатын кези, ул эркин күрөш менен алышкан кези. Ол жерде кажекең жалгыз күрөшкөн жок, ол жерде топтук күрөштөр болду. Ол кездин шарты боюнча Ресейден 6 адам барды команда болуп. Сонун бирөө Кажекең болду да, бул командалык жарышта жеңди. Бирок бизге жеткен акпараттарда Кажекең жеңген сыяктуу баарын бүкүл америкалыктар да айырып келген сыяктуу акпарат солай кетти да мисалы. Бул ужумдук жумуш кой. Бирок ул ужумдук. А мына недеги Кытайда, Жапониядагы Саракикиди жеңди дейтин, мисалы ул күрөш эмес, ул джиу-джитсу боюнча сондаймы? Я, бак сынады. Энди ананын жаңгегиндей солай чакырган рас болуп турго. Алда бул да миф ба? Менчи бул да миф секилди да. Өткөнү бунун баягы каяктан чыгат. Казыркы убакта бул грек-рим күрөсү бул спорт ретинде олимпиадада енгизилди. А бирок ол убакта алгачкы бул француз күрөсү мыкты боло баштаган убакта бул алгач мына цирктарда коюлду да. Цирктардын бир шоу ретинде казыр мисалы ар түрлүү мына нелер чыгып атыр го жана эреже жекпе жектер шоу түрүндө өтөт азыр бокстун өзү кээ бирөө шоуга айналып кетти деп атабыз го сол секилде бул цирктар дагы шоу ретинде өттү да жана аны өткөзгөн адамдар Георг Лурих деген киши бар ал да өзү палуан болгон бирок ал да цирктин жанагындай шоуларын уюштурган Лурих Кажымханды көптөгөн жанагы нелерге катыштырат да жанагы белдесүүлөргө катышат бирок келисимдер менен сен мынадан жеңүүң керек мына жолу жеңилүүң керек жана бизде кээ бир айтыстар солай өтөт го жеңилүү керек жеңүүң керек алдын ала келисүү дейсиз сол секилде алдын ала келисүүлөр менен өтөт бирок Кажекеңдин көп жагдайда жаңагы жеңилмөөгө тырышканын да жазбалардан байкоого цирк негизи шоу го энди цирк негизи шоу негизи Кажекеңдин жаңагы спортко дейинки шоу жанагы цирк эмне деп айтат циркач дей ма цирк кызматкери ретинде кээ бирдесине тас койдуруп чакыртат цирк кызматкери ретиндеги бир өмүр кезеңи бар дурус айтыпсыз содон кийин жана палуан ретиндеги кезеңи бар сол эки кезеңди биз кичине ара жигин ажыратуу керек да айтпесе экөө бири бирине аралашып кеткенде Кажекеңдин актуу тулгасы жанагы биз түшүнө албай атабыз да миф аралашып кетти деген сол го сосун мына жанагы Кажекең неде Санкт Петербургка баргандан кийин бул ана Иван деген кисинин жанагы мектеби бар осу палубандан мектеби сол жерде бул таалим алат алгачкы 4 жыл сол жерде сабак алып жанагы палубандар менен күрөшөт бунун европа чемпиону одан кийин ул ресейдин чемпиону болот одан кийин европанын чемпиону болот кадимги биздин жүйө казыркы жүйө сыяктуу сөйтүп сөйтүп чыгат го бул халкаралык аренага сөйтүп сол мектепте жүргөн кезинде осу Иван фамилиясын унутуп турмун геркулес деген журнал чыгарат бул жалпы осу ресей империясындагы алгачкы спорт журналы бул сол геркулес журналында жанагы палубандардын бүкүл кай жерде кандай не өтөт күрөш өтөдү ким катышады ким ким менен белдешеди алдын ала жарыяланат содон кийин өткөндөн кийин өткөнү жарыяланат жалпы айтайын дегеним Кажекеңдин бүкүл белдешүүлөрү калай өттү ким менен күрөштү накты калай болду сол геркулес журналында кадимги нак жазылып тур да иә кайсы шоу түрүндө өттү кайсы шынайы жанагы үлкөн спорттук чемпионат түрүндө өттү баары сол жерде жазылган бирок ол жерде жанагыдай бизге унабайтын жери жанагы кээ бир жагдайда жеңилис тапкан жерлери болду бул же бул ол убакта мынандай болгон экен биринчи орун экиге бөлүнгөн экен да алтын үлкөн алтын жана киши алтын деп бөлүнгөн экен Кажекең көп жагдайда киши алтынды алган экен подобныйга катышты да маселе подобныйдан жеңилген жеңген дейт да мисалы ол кисини жеңген кези де болду тең түшкөн кези де болду жеңилген кези де болду алар бир командада жанагыдай америкага барган секилди бир команда болуп мисалы неге барган кезде булар кытайга барган кезде жапонияга бир команда болуп барды булар сол секилде жанагы буну зерттеген кезде Кажекеңдин негизги несин жанагы ашып алуу керек да акыйкаты кайсы коспосу кайсы сону ашып алуу керек мисалы алгачкы Кажымхан таануучулар ошо совет заманында Кажекең тууралуу китеп жазган кисилер солар Кажекеңдин өмүрүнө катышты кээ бир нерселерди айта алмады да цензураны өтпөй калды
Olay дейтінім жаңа сол кітаптарды оқысақ, бір сөйлем аяқ келетті, көп нүктемен бітіп қалады. Сосын кейбір сөйлем көп нүктемен басталады. Демек, ана ортадағы біраз жазба жоқ деген сөз ғой, кесіліп кетті деген сөз. Қажекеңнің мысалы қажы атануына байланысты да мысалы Түркияға барыпты, жаңа Нұрланды жеңіпті де, сол үшін қажы деген ат беріпті деп әлі күнге шейін айтады да мысалы. Ол Нұрланды жеңген үшін берген жоқ ол. Сол кезде жаңағы сол Түркияның ол кезде Осман империясы болды. Осман империясының жаңағы патшалары бұл кісіні жаңағы Джиддада өтетін чемпионат болды. Азия, араб елдерінің несі, ішкі чемпионаты. Сол жерде бұны Османның империясының атынан, Осман империясының палуан ретінде қатыстырғысы келді. Сөйтіп ол мына құрбан айт уақытымен сәйкес келді да. Құрбан айтты білесіз, өзіңіз қажылық басталады. Оның шарты жаңағы Джиддаға бару үшін жаңағы алдымен қажылықтан өту керек болады. Қажылыққа барады Меккеде, Мәдинада кәдімгі қазіргі талаптар бойынша қажылық талабын орындайды жаңағы мұсылманның шариғаты бойынша. Сөйтіп бұл қажы болып елге оралады. А бізде әлі күнге шейін жаңағы түрік палуан жеңген үшін қажы атағы беріліп тұр. Сол сияқты қажекеңнің өміріне қатысты кішкене деректер бұрмаланған немесе дұрыс жеткізілмеген деректер бар. Әлі күнге шейін туған күніне байланысты да ол кісінің деректері бұрмаланып келіп жүр. Тіпті туған жеріне де байланысты ғой. Иә, ол да байланысты. Иә. Біреуі мында тұр, біреуі оңтүстікте дейді, біреуі Ақмола облысында дейді. Сондай әртіп бұның бәрін бір ізге түсіру керек секілді де. Енді онымен Қажымұқан танушылар, осы қажекеңнің өмірімен айналысып жүрген зерттеушілер айналысса оқуға алып болады. Біздің жалпы былай бір бағыттан келіп жаңағы байқағанымыз осындай дүниелер. Маған да мысалы менің ақылыма томпақ қалай болғанда күрестегі ол Европа мәдениеті, ілгері мәдениет қой не десеңіз де. Сонда ол сарак емет шығады, оның құлағын тістеп болады, анау барады да бет аузын сөз етіп өлтіреді деген нәрсеге де мен мысалы ақылыма келмейді. Сонда қалай енді шығады адамды өлтіреді? Енді мына қажекеңнің жаңағы неден шығады жаңағы? Сосын ана осы бір сұрағым. Екінші, әне бір биде тарады ғой, бір білесіз ба? Қажымұқанға байланысты сарак деймі күрес деген секілді. Санжар керім байлар бір бөлісті соны. Ол қаншалықты рас, әне бір видео, мына Қажымұқанның видеосы деп жүрген. Өйтіп айналып шығады ма? Иә, айналып жүреді. Ол видео рас, ол жерде саракеке жоқ, ол жерде подобный бар. Біреумен күресіп жатады ғой бір. Жан алысып жан берісіп. Оны көрмедім мен. Сондай видеосы бар. Мына жаңағы неге байланысты саракекемен күресіне байланысты да. Жаңағы Лорих бұны чемпионатқа шығаратын кезде қажекеңмен. Сол кезде заңдылықтар енді күрестің заңдылықтары. Бұған атау береді, лақабат береді да. Мысалы Түркияға барып, бұл Лорихтың не циркімен барды Түркияға да. Түркияға барып күресетін кезде бұны Қара Мұстафа деп атады. Қажымұқан деп бар, Қара Мұстафа болып бар. Неге? Өйткені Түркияда сол кезде Мұстафа деген атақты палуан болған екен. Олар Мұстафа деген атау, палуан деген атау сияқты қабылданады екен да оларда. Ана Лурих деген бәле ғой, әбден зерттеп алған, қай жерге бару үшін қалай қолдану керек. Қара Мұстафа болып барған. А жаңағы неге барған кезде, Жапонияға барған кезде, оған жаңағы Мұханура деп ат берді. Тағы бір жерге барған кезде тағы басқа ат берді. Орыстың өзінің ішкі чемпионатындарда ол Чорный Иван болып қатысты деген сияқты. Ол жаңа сол чемпионатқа байланысты Лурих оның атын өзгертіп жаңа соған сай жарнамасын жасап тұрды да жаңа. Мысалы Мұханура дегенді жаңа шекілі ет жейді. Сондай бір палуан деп сөйтті. Циклоп деген бір палуан болды. Бокстың алдындағы не секілді ғой. Қара нәсілді кісі болды. Соған айтады, бұл деген жаңағы ана алғашқы үңгірде тұратын жабай адамдар бар ғой, солардан қалып қойған соның тұқымы деп жаңа. Бұлардың несі ғой анандай, бұлар айбатын жаңағы асыру үшін анандай жарнамаларды қолданды да. Бұл кейбір жағдайда бұларға ұнамады, Лурихпен келісімшартты кейбір нелер үзді, сөйтіп жаңа Америкаға, Еуропаға кетіп қалды көптеген орыстың палуандары, сол жақта өліп кетті деген секілді. Сол секілді жаңа Саракекей де негізі Лурихтың адамы да бұл. Саракекей Лурих емес, жаңағы Иванның дайындаған адамы. Саракеки. Негізі бұл да Ресейде болған кісі. Бұл негізі палуан болмаған. Бұл Жапон емес, бұл Қытай болған негізі. Қытай болған, бұл палуан болмаған, бірақ жаңағы қимылы денесі бір палуанға келіп тұрғанда, содан кейін бұдан палуан қып шығарып, кейін бұл шынында палуан болып, күресіп, танымал болып, сөйтіп бұл Қажымұқанмен белдеседі да. Ал сонда шынымен өлтіргені рас па сонда? Ол аңыз болуы мүмкін. Енді ондай өлуге деген баратын ондай не болмады. Құйқасын бірақ сыпырмапты дейді ғой. Ол енді аңыз болуы мүмкін. Енді қажекеңді мен онда сондайға барады деп ойламай болсам, қазіргі уақытта да бар ғой неше түрлі аңыздар, сол секілді болуы мүмкін.
Бирок кээ бирлерге аңыз унайт да сондай аңыздар. Жана өткөнө бир мультфильм көрдүм. Мультфильмде де жана Сара Кикидин жана несин сыпырып, бетин сыпырып, беттер сыпырып берип жатты да. Балдарга бул канчалыкты кажет дейм да. Жеңди жана жамбасына жер искеттеси жетеди го дейм да. Ону бетин сыпырып алып дейтти бет. Кажекеңдин несин абройун асхактатуу, батырлыгын күчөтүү үчүн жасалган бул нерселер секилди. Энди бир сурак койгом келип отур, Торос Кажымкага байланыштуу. Мына Карл Томберг болу керек. Экөөнүн түскөн бир сүрөтү бар. Бир дастархан үстүндө шарап турат деген секилди. Сол аңыз менен акыйкатына катышты. Энди мен сиздин позицияңызды билмейм. Бирок сол сизден сону бөлүшүп отурган адам жазат, сиз айтат экенсиз, мен осу сүрөттү жарыялоого жүрөгүм дабаламай жүр деп. Себеби мен жерде шарап турган үчүн. Ана кыз айтат, бул жерде эч кандай шарап турган жок, арак турган жок, бул сол кездеги жаңы мода осу жерде турат. Бутафоралык не дейт оны сол? Дейди. Бирок энди мен жалпы булай деп ойлойм. Кажымканын ишимдик ишкенден я ишпегенден анын эч кандай кун түшпөйт деп ойлойм. Жалпы бизде бир кейде мына өзүбүздүн позициябызды, өзүбүздүн принциптерибизди бир тейлип жиберүү бар секилди болуп турат. Бул энди кылым аны көтөрө албайтын жагдай го. Мисалы, осы үлкөн тайталас болду достор, 1-2 жылдын илгерде Абай намазы окуган ба, окумаган ба деген секилди. Әрине, оған біздің пікірімізге Абайдың өзі айтпақшы, мен мақтанға құл емес деген секілді, біздің пікірімізге тұлғаса мұқтаж емес ау, бірақ не десек те шынайын айту керек деп ойлаймын. Енді Қажымқанға байланысты сонда сол астына жазыпты, біздің Қажекең тек қымызға ішкен деген секілді. Аш судан татып алмаған деген секілді. Бірақ мен естеліктерде бұл кісінің Сәбит Мұқановтың болсын, мына Бисмилла Балабеков, Иса, Әміре бәрі бірге жүрген адамдар ғой. Сол кезде бұл кісілердің жаңағы күлдіретін дәріден біраз доза қолданатыны бар. Соны неге осылай істедіңіз деп сұрағым келеді. Жалпы негізі мына әлеуметтік желіге салған кезде шынымен де бір тұлғаны салсақ адамдар өзінің ыңғайына қарай бейімдегісі келеді да. Мысалы жаңағы Карл Томбергпен түскен суреті, сосын өзінің жаңағы ала шапан киіп түскен суреті, сосын жаңағы Троицкийде күресіп атқан суреті, сосын өзінің жаңағы бір портреті, денесімен жалаңаш тұрған портреті, осының бәрі бір мына не жақта, Троицкий жақтағы бір фотографтың архивінен табылды да. Соны сол суреттерді жариялаған. Сол кезде жаңағы не бірінші мен ана ала шапан киіп түскен суретін жарияландым да, бұл шамамен сонда Түркиядан келген кезіндегі сурет болуы мүмкін да. Өйткені жаңағы Түркиядағы белдесу қалай өткенін атын ұмытып тұрмын, Қажымқан танушылар суреттеп жазады. Сол кезде бұны ала шапанымен барғанын айтады да, және жаңағы сол неге келеді, ана суреттегі шапанмен ана кітаптағы суретте келеді. Ол жерде Қажекең сақалы өсіп кеткен кәдімгі соны. Сол суретін салған ол ана әсіре діншіл адамдарға ұнады да. Қажекең көрдің бе, сақал қойған міне деген сияқты. Сақал керек болса. Енді ана суретін салған кезде жаңағы алдарында шампан тұр ма, оған жаңағы міне Қажекең ішкен, біз сияқты болған бұл кісі деген сияқты. Ана суреттерді де адамдар өздеріне бағытта бұрмайды да. Қажекең туралы біз ана Құлтілеу аға да көп зерттеп сөйтіп жүр, қызығып. Сосын Құлтілеу аға мен біраз суреттерін бердім. Сосын ол кісіге де айтқанмын ғой, жаңағы осы суретті сіз жарияласаңыз дұрыс болатын шығар деп. Сөйтіп ол кісіге кішкене нелерін, қасындағы палуан туралы мәлімет, жаңағы Карл Томберг деген румен палуаны, сонымен түскен суретті. Сосын Құлтілеу аға соны түсіндіріп жаңағы анықтамасын берді. Бірақ ода тұрған ештеңе жоқ просто. Солай Құлтілеу аға жариялаған дұрыс болған секілді. Ол жерде жеке бір көзқарас, жеке позиция жоқ. Жалпы Қажекеңнің жаңағы өміріне қарасақ, ол қызық кісі ғой. Өте қызық кісі. Өте қызық кісі ғой. Иә. Мына кейінгі өміріне қатысты аңыздар, әртүрлі аңыздар бар да. Жаңағы өте қиын жағдайда өмір сүрді деп. Бірақ шын мәнінде жаңағы әңгіме хаттан кеткен бұрмалау деп айтып жатыр мысалы. Солай ма? Иә. Ол қатты ондай жағдайға түспеген. Бірақ енді сол хаттың нәтижесінде ол кісінің кейінгі өмірі жақсарды, үй салып берді, бала шағасына, жаңағы балаларына пенсия тағайындап берді деген секілді. Қажекеңнің жалпы тұтас өмірін алып қарасақ, ол екі дәуірді, революцияға дейінгі, революциядан кейінгі дәуірді кешкен адам ғой. Сондықтан оның өмір жолын жаңа бірнеше бөліктерге бөліп қарастырсақ, ол толық табиғаты, тұлғасы ашылады деп ойлаймын мен.
А жалпы энди бир кисини жаңагыдай өзүнүн максатына карай пайдалануу бул дүрс эмес. Бул дүрс эмес. Сол бизде принциптерибизди өзүбүздүн бир нелерибизди косамыз го. Ону энди кылым көтөрмөйт, кылып акыйкаты мен го. Ошол үчүн сону сурап отурмун сиз ана ишимдикке катыштуу болгондуктан. Мен энди көрүүдөгү фото студияларда сону бутафоралык элементтер дейт аларда. Ар түрлүү нелер, дүйнөлөр болот жаңагы. Муну натюрморт секилде анандай жасанды алмалар, жасанды дүйнөлөр, сол сыяктуу жасанды дүйнөлөр болуу керек. Бирок ана кис ан жерде Кажыкеңдин өзүнүн кийим кийсе де бир түрлүү. Басындагы такыясы, мисалы татардын такыясы да, төбөсүнө эмне эле кичкентай болуп турду да. Соган караганда сол жердеги бир бар дүйнөлөр менен сүйүп алган секилде. Жо жалп энди одан пайым чыгарууга болмайды го энди. Одан пайым чыгарууга болмайды. Канча мистиктер бар. Бул эмре кимдин шөгөндө достугу керемет каалымат достук болгон го алар. Бирге эл аралап өнөр көрсөтөт. Сакен Сейфуллин ал кезде Кажыкең неде туруп жаткан? Омбода туруп жаткан. Сосын Сакен Сейфуллин жана бийлик басында сол кисин чакыртуу менен жана эмрелер менен сол кездеги казактын каймактары менен бирге эл аралап жана концерт уюмдаштырып жана мурунку жанагы кайталап көрсөтүп жана цирк оюндарын жанагы согуш башталган кезде жана неге шакка акча жыйнабы? Соң баары бул үлкен ээрлик да, ээрликпен пара-пар дүйнө. Өйткөн Кажыкең согушка суранады го өзү. Өйткөн ана бул өзүнүн достору менен да байланышып турган да, кийин Америкада туруп аткан, Европада, Россияда туруп аткан. Жана эстейт да экинчи дүйнө согуш башталган кезде бир достору жана танкы атап атат. Содан кийин бул танкыден да күчтүү эмне нерсе бар, ушак бар деп сүйтүп ушакка акча жыйнабы. Булай караганда азыркы сумма менен алган кезде бул үлкөн акча. Бирок сондай өз үлкен жасқа келгенине қарамастан ел аралап жаңағы үстіне тас қойып алған мен орғызып ауыр-ауыр дүниелер көтеріп жаңағыдай цирк көрсетуі ол деген оңай емес. Осы ана Баянауылдағы Субек деген жездесіне келген деген тас рас па сол? Иә, ол қазіргі уақытта жаңа неде Темірландағы музейінің қасында тұр. Сол тас әлі күнге шейін бар. Сол маған жаңағы бұлдаңыз ба? Жоқ, бұл рас нәрсе ол. Рас нәрсе ме? Иә. Маған сенің сол сиң сол болсын. Иә. Деп жаңа тасты көтөрдүп әкеліп берді. Ол тас тұр әлі күнге шейін. Бірақ Кажыкеңнің замандастары сол кезде палуандар. Бәрін айтып тұрмын ғой, жаңағыдай әртүрлі цирктік өнері болды. Жаңағы трос үзетін, әртүрлі жаңағы арматураларды орайтын деген секілді. Жаңағыдай ауыр салмақтағы 400 кг ғой енді. Сондай тас көтерген басқа да палуандар болды. Кажыкең де ол өзінің істеген емес, сол басқалармен өзінің жаңағы не істе қалай айтуға болады. Олардың кім емес екенін білдіру үшін де сондай солар істеген амалдарды қайталап отқан секілді да. Кей жағдайда мысалы олардан да асып түсіп жатты Кажыкеңнің күші былайша айтқанда. Осы жерде суретке қатысты мына сұрақты қойғым келеді. Жалпы бізде мына Құнанбай мен Нұрғанымға байланысты суретте де Әлікей Марғұлан айтты дейді. Дегенмен де оны кейін жаңсақ деп жүрген адамдар бар. Сол секілді мынау балуан шолақтың да бір өгіз көтеріп тұрғаны ма суреті бар. Балабайдың бір суреттері шықты. Осындайға бір тоқтам бір болу керек секілді. Жалпы қаша нүкте қойылады, анығы мен танығы қаша ажыратылады деген секілді. Жалпы бұның өзі бізде фотография тарихының дұрыс зерттелмеуінен болып жатқан дүние ғой. Одан емес, ол біздің өзіміздің танымымыздан болып жатыр да. Танымынан ба? Мына имам Шафиға айтты деген сөз бар. Бір дәлелмен дейді, 30 ғалымды мойындаттым дейді да. Бір дәлелмен 40 ғалымды мойындаттым дейді. 40 дәлелмен бір наданды мойындата алмадым дейді ғой. Мысалы. Сол секілді мысалы бір суретті алып, бұны Әлікей Марғұлан былай зерттеген, Әуезов бұл туралы былай айтқан деп айтсаң да, олай емес ол. Біз сондай адамдар көп та, оның шын мәнінде ол емес. Ол былай деп кейбір суреттер дерегімен, мысалы Есет Көтібарының суретін дерегімен, бұл кезінде осындай мынандай экспедиция келген кезде мына сурет былай түсірген, мынандай шаңырақта түсірілген, бүкіл дерегімен көрсетіп берсең, жоқ, ол Есет емес, ол жай біреу деген сияқты пікір жазып кетеді да. Сондай бізде бір көзқарас, бір таным бар да, бір қабылдай алмайды, немесе өзі білмейтін нәрсеге де араласып пікір айта беретіндер. Мен қазір ана бір фейсбуктағы бір топтар бар, көп адам бар, сол жерге де бір суреттер саламын. Сол кездегі қазақтың бір этнографиясына байланысты суреттер салсақ, жаңағы кері тартып отырды да. Жоқ, олай емес, ол кезде ондай болмаған. Мысалы ана революцияға дейін патшаның жеке фотографы болған бір кісі бар, ол суреттері цветной суреттер, қазіргі уақыттың суреттері сияқты.
Сон светмен сүйрөп, ал калай кылды десе, ал Менделеевдин шакирти болгон экен да. Химияны өтө жетик билген. Жана ана фотон чыгарган кезде алга түстөрдүн неси бар го, сонун баарын эсептеп чыгарып, бул эң алгач түрлү түстөрдү чыгарган го. Сону айтам да, жана жарыялап, мына Палинчи деген кисинин осындай сүрөтү десем, жок, ал убакта түрлү түстөрдү болмаган. Карсыласуу бар да бизде карсыласуу. Сосу экилде нерселер. Сосун жаңагы сосун жаңа жалган сүрөттөр да бар. Кунанбайдын. Бул эң жалган го. Ол Кунанбайдык жалган. Ол Иманбай деген Троицкийдеги бай экен негизи. Ол сүрөт тарыхый сүрөт. А, солай мекен? Тарыхый сүрөт. Ол Троицкийдеги өтө көп малы бар, аукатты Иманбай деген. Эмне ишип отурган сүрөттү айтып турсуз го? Иә, иә. Басында мурак сыяктуу деген кийип алган, касында бәйбишеш отуруп, киз үйдүн басында. Бул Иманбай мекен? Иманбай деген киши экен. Сол сыяктуу бизге анагын берүү керек да. Бул Кунанбай эмес, бул Иманбай деген секилди берүү керек. Ана не деген өзү монголдардын сүрөтү жаңагы өгүз көтөрүп алды деген балон шолакты жүрмө? Бул факт-чекинг деген нерсе бар да мисалы. Азыр баарлык мүмкүндүк бар го. Сүрөттү түп нускасын текшерүүгө болот. Бул каяктан чыкты деп. Сол кезде белгилүү болот. Мына мына сүрөт Монголиянын бир сүрөтчүсүнүн түшүргөн сүрөт экен. Бул бизге катышы жок экен. Бул ана сүрөттү бүтүп кичкене өңдөп-өңдөп бир эскисие кылып жиберет да. Мына балан шолак дейт мисалы. Сол секилде бизде мына ар адам өзүнүн айтады го, Куранда да айтады го, билмегендерди билим ээлеринен сураңдар деп. Сен билмейсиң ба? Онда билип турган сол Кунанбайдын, Кунанбай таанышы ма, Абай таанышы ма, сонун сөзүнө жүгүнүү керек да. Болду, башка нерсенин кереги жок. Солар сол өмүрүн арнаган кишилер го, сол такырыпка. Соңдан соларга жүгүнүү керек. А бизде улай эмес го, көп адам жана. Жок, кырсыгат да жана. Улай эмес, булай деп. Кунанбай эмес деп миң дарыл келтирип турсаң да, жок, Кунанбай деп атыр да мисалы. Ана Кабанбай батырдын сүрөтү табылды дейт. Күркүлүү нерсе да. Бир кезде чыкты, Кабанбай батырдын сүрөтү табылды. Жана каякта бир музейде оңтүстүк жакта бир музейде Кабанбай батырдын сүрөтү деп музейге коюп койду. Фотографиясы деп. Кабанбайдын дөбүндө кайдагы фотография дейбиз. Кичкене адам сана жүгүртүү керек кой жана сана. Энди аны сонун музейге коюп коюу деген сөз энди биздин деңгээбиздин тым төмөндүгүн көрсөтөт да жана. Сол сыяктуу жана Балабайдын сүрөтү дегенде бул да ал күнгө чейин талаш тартыш доолу болуп атыр. Менше ол эмес болуу мүмкүн да, өйткөнү Абай таанышчылардын көбү бул сүрөттү Абай эмес деп макулдаган жок мисалы. Биз айкында жүргөн кезде ал сүрөт туралы жаздык. Сондай дүйнөлөр бар бизде. Кээ бир сүрөттөр мисалы адий таратылатын сыяктуу менше болсо. Адамдын жанагы оюн бөлүү үчүн, бир пикир калыпташтыруу үчүн деген секилди. Сондуктан бул биз мына сүрөттөрдү накты билүү үчүн сол сүрөт менен айналышып жүргөн, сол тулгалар менен айналышып, сулар зерттеп жүргөн мамандардын сөзүнө жүгүнүүбүз керек кой. Айтпесе дагы көбөйө берет ал. Көбөйөт. Мисалы, биз бокс тууралуу сүйлөөгө кукулуу эмеспиз го, бокс тууралуу билмейбиз, бокс аз көрмөгөнбүз. Бокс менен айналышкан боксер немесе сонун бапкер болгон адам сүйлөсө адеми да бул. Сол секилде тарыхты тарыхчыдан, башканы башкадан сулай сурап керек да өз маамандан деп ойлойм. Ана Алихандын бир өрүмдөй жаш кезиндеги сүрөтү бир өтө бир баары абасына коюп керемет таанымал болду го энди керемет сүрөт. Эң бир жаш сүрөт сол чыгар. Сиз эки сүрөт койдуң, бирөө анау Степной край газетиндеги ужум менен түшкөн сүрөтүн жарыяладыңыз ал дейм. Экинчиси сол Думанын биринчи биринчи Думанын депутаты болуп турган кезде түшкөн сүрөтү элек. Эки адамдын сүрөтү сондагы анау кыйынтысы го. Я ол кыйып алган. Ол да жаңагындай. Мына баганы Ресейдин жаңагы цифрландыруу жакшы салган айттым го, Ресей азыр бүкүл архивтеринин, музейлеринин баарынын корун жыйнап алып цифрландыруу электрондой. Ортак база жасады, госкаталог деген. Сол госкаталогда издесеңиз, издөөнүн несин билүү керек жаңагы жолун. Издесеңиз чыгат да, кай архивте кандай сүрөт бар экен. Осу жаңагы Кунанбайдын эмес сүрөт эмес деп накты кесим бердиңиздер эмес силер? Жаңы ким дедиңиз эсиме? Иманбай. Иманбай. Ол турма солай Иманбай деп. Иманбай деп тур, ол сүрөт биздин неде тур? Мына Алматыдагы кино фото мурагаттар бар го, архиви. Сол мурагатта тур. Сол жер турма? Тур сол жер. Иманбай деп жазылып тур. Иманбай деп жазылып турган жок, ол жерде Троицкийдин байы тагы бирдеңе деп жазылып тур ол жерде. Бирок Троицкийдеги байлардын тизимин карасак, жана жана сүрөткө сәйкес келетин сол Иманбай болуп чыгат да. Сол ана бул жерде зерттөө керек. Көп нерсени зерттөө керек. Бирок ал Кунанбай эмес. Анык. Анык Кунанбай эмес. Иә. Жаңагы эмне айтып атыңыз? Жаңагы сураңыз? Ана Алиханга байланыштырып отурам. А, Алихан жаш кезинде сүрөт жаңа госкаталогтон табылды да. Бул жаңагы Алихандын көп сүрөт жаңа Думадагы сүрөттөрүн Карл Булла деген киши түшүргөн. Сол Петербурдагы атактуу фотограф болсо кездеги. Бүгүн саясий
окуяларын баарын сөйлөк тартып аткан киши. Сол кисинин архивинен табылды. Касындагы биринчи дума депутаты деп берген ким? Бирдиңе деген киши. Ош киши Беляков ба? Сакалы бар. Бирок Султанканага ал Беляков не болмаган. Депутат болмаган, ул Степной край газетинде экөө бирге иштеген болу мүмкүн. Ана атауга тип кеткен болу мүмкүн деп сүйтүп жазды да. Содан кийин барып Степной крайдагы нени издеуге не пайда болду жана. Бул не кой? Бир ушак ачылса жалгаса берет нерсе го. Энди Степной крайдагы бунун изин издеу керек экен кой деген кезде жаңагы бүкүл Степной крайда иштеген кызматкерлер менен түшкөнүн сүрөт сол табылды. Сүйт бир-бирин жалгасып жаткан дүйнө да бул. Жаңагы Султанканаган айтуунча жаңагы сүрөт жаш кезиндеги сүрөт. Эң жаш кезиндеги сүрөт сол эки. Султанканага жана архивден алып бүкүл эсимин маалыматтар менен бердим. Кийин ол киши Facebook'ta ма жарыяланды, жаңагы кылмай айналымга енгизди. Азыркы убакта көп ана Facebook'тагы бирөөлөрдүн апаларында сол сүрөттөр мисалы. Бир керемет таанымал сүрөт болду. Я таанымал сүрөт экен алып кетти. Издесе көп сүрөттөр чыга берет го бизде де. Издену керек. Бизге. Издену үчүн бир аз мүмкүнчүлүктөр керек. Энди бүгүн ши осы фотографиянын тарыхы менен токтотканыбыз дурус секилди. Себеби энди сиздин балалар жазуучусуз экендигин балаларга катышты да жоткун чагында канчама сурак тур. Онда койсок болор эди. Анау казак пен казан кой дейм. Казак пен казан. Онда да бир аз дүйнөлөр бар. Маган да бир даалуу сурактар туудурган дүйнөм бар эди. Анын баарын койганга мүмкүндүк болсо бир экинчи бир чакырылымга чакырып иштесек деп болот. Бүгүнчү осу сухбатыбызды бир бөлүм деп эсептеңиз. Құрметті көрермен қауым, осы мен бағдарламамыз тәмам. Келген көңіліңізге, пейіліңізге сәке көп-көп рахмет. Бір тұшымды қоңырқай, домбыраның үнінде бір жақсы сұхбат болды ғой деп есептеймін.